Ұлттық мұратты тұңғыш автошеру сәтті аяқталды. Ұлттық музейдің ұйымдастыруымен өткен жоба 10 күнге созылды. Шерушілер Алматыдан жолға шығып, орталық және оңтүстік аймақтарды аралады. 7000-ға жуық шақырымды еңсерді. Басты мақсат алдымен өңірде ұлттық мұражай жұмысын насихаттап, тарихи мәдени нысандарды аралап, мұражайға қатысты түйткілдермен танысу болды. Айта кету керек, шеруге қатысушылар кілең музей қызметкерлері болатын. 3 жылға жоспарланған автошерудің келесі кезеңі еліміздің шығыс және солтүстік аймақтарын қамтиды. Ал 2016 жылы батыс өңіріне жол тартпақ. Жер-жердегі музей саласының азаматтарының қандай күнделікті тіршілікте қандай проблемалары бар, және олардың ойлары, олардың армандары, олардың жалпы жобалары, солардың бәрімен танысу және осы ұлттық музейдің алға қойған міндеттерімен таныстыру үшін осы автошеру ұйымдастырылған болатын.